әлі соларға естелік етіп бәрімізде біздің мектебіміздің атынан, ауыл администрация атынан, ауыл яшаушыларының атынан шешекейлер естелікке саламыз. Бүгін bizim ауылымызда үлкен байрам, шатлық күн. Біз бүгін 78-ші жылдық мерекесін еңу күнін озғара жатырмыз. Бүгін жиналған бізде яс үлкенлер, яс кішкейлер, бізде СОО-да қатынаса жатырған біздің жігіттеріміз. Мен оларға бәріне де үлкен разылығымды білдіремін. Еңу күн ол бек үлкен байрам бізге. Оның мәнесі бек үлкен. Біз бүгін өзіміздің ата-бабаларымызды, бізге еңу әкелген bizim тетелерімізді, аталарымызды еске аламыз. Олардың еткен құллықларына біз өктемсейміз бүгін. Bizim ата-бабаларымыз болмаған болса, бүгін біз татым, емішлік, тынышлық дәулетінде yaşамас едік. Біз соға бек көзленеміз, бек сүйінеміз. Ассаламу алейкум, ямағат. Құтлаймын шу байрамын. Поздравляю с Днем Победы. Всем здоровья, счастья, успехов. И этот праздник касается почти каждой семьи, потому что у каждого дед, имеется в виду нашего поколения, наши деды воевали и победили. Надеюсь, и на этой войне мы тоже победим. Есть у нас достойные сыны нашего народа, которые находятся там, в зоне боевых действий. Дай Аллах, чтобы они вернулись, а родственникам, которые здесь, этих ребят, терпения и сил, и надежды. Самое главное, не бойтесь ничего, все, что написано Аллахом, то и произойдет. Я тоже пока здесь временно, как только вылечусь, поеду обратно. Надеюсь, скоро. Нет, он убить ее не сможет, но дал он очередь спешать. Упала девочка в чулочках, снять не успела, не смогла. Солдат, а если б дочка твоя вот здесь бы так легла, и это маленькое сердце пробито болью твоей, ты человек, не просто немец, ты страшный зверь среди людей. Сегодня великий праздник, великий день великого народа, День Победы. Мне хочется поздравить всех с этим светлым и немного грустным праздником. Пусть все дальше уходит от нас война, но память должна быть крепкой. Давайте будем передавать из поколения в поколение имена героев, имена людей, которые остались неизвестными, которые подарили нам счастливую жизнь, подарили нам ясный день, чтобы мы жили, радовались и вспоминали тех, кто не вернется уже никогда. Есть семьи, в которые не вернулись родные. Есть семьи, которые даже не знают, где похоронены их близкие. Немногие вернулись, продолжили строить новую жизнь. А сейчас, к сожалению, не осталось ветеранов. Остались мы, дети, внуки, правнуки. Будем достойны великой победы. Будем помнить их всю жизнь. Добрый жук, отмените войну, а я разноцветными звездами
украшу для вас весну. И нарисую вам солнышко, которое будет смеяться. И больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Біздің Арсланбек ауылының администрациясы екі ауылды қосып үлкен байрам ете жатыр. Сол байрамға бәрі де жас яуқа, жас үлкендер бәрі де жиналған. Озақта бүгін біздің арамызда дауда қатысқан бәтірлеріміз жоқ. Олардың балалары, балаларының балалары басқа боевой действияда қатынасушылар, солардың аналары бәрі де бар. Бек үлкен байрам болып жатыр. Не үшін десе, бұл байрам сондай да мәнелі, несілден несілге сақланып тұрайық. Олардың еткен бәтірлігін біз әр заманда да айтып тұрмаға борышлымыз. Ол біздің тірілердің кие борышы деп санаймын. Өмірлік естелігінің қасында бүгін біз оларды ем өктемсіп, ем қайғырып, мың кере салам беріп ескереміз. Құтлаймын бүгін бәр ертестерімізді де ұлық аталық соғыс күні байрамаман. Бәріне де жораймын ден саулық, ұзақ өмір, әрдайымда көкілері яшылардың таза болсын, аналар бірдей еламасын, бәрімізде де әр заманда байрам, шундай құтлы болсын. Ем бүгін Лев Еділ Рашидхановичқа өзімнің разылығымды білдіргім келеді. Бүгін бізде шундай байрамда үлкен ярдам бәр қол көмегінде еткеніне көп сау болсын. Аяулы сыйлы елған халқым, ауылым, елім, сауал айтамыз. Біріншілей біздің ата бабаларымызға мынаудай бізге еркін сыпайы яшау қалдырғанына біз халқы үшін, ел үшін солайда бәрді янын беріп, бүгінде сүйінеміз, көзделеміз міне яшауға. Сауал айтамыз администрация атынан Еділ Рашидханович бір келген қонақтарды қош көріп алып, ауылымызда бір әру байрам етіп жатырмыз. Сол байрам әр заманда әрбір келген халыққа, теңге досқа құтлы болсын, елімізде емішлік болсын, еліміз оңса, елде болса ерінге деген оғайда сөз бар, елімізде болса вазатты әрі болар деп ойланамыз. Za